Өңірдің түкпір-түкпірінен келген құқық қорғау қызметінің мамандары облыстық полиция барысы чемпионатында бақ сынасты. Аталған жарыс жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Биылғы аламан бәйге ақмолалық спорттың дамуына үлес қосқан сала ардагерлерін марапаттау рәсімінен басталды. Байрақты бәсекеде 31 команданың қатысушылары 5 салмақ дәрежесінде күш сынасты. Үздік деп танылған палуан Ақмола облысының намысын республикалық чемпионатта қорғайтын болады. Бос кілемге шыққандардың көбі халықаралық жарыстардың жүлдегерлері. Оның бірі самбодан әлем чемпионатының қола медаль иегері, дзюдодан Азия чемпионы, Ақмола барысының 4 дүркін жеңімпазы Нұрлан Жамалов. Күреспен 25 жылдай айналысамын. Бұл сайысқа мен 6-шы рет қатысып жатырмын. Былтыр осы сайыстан өтіп, Қазақстан чемпионатына қатысқан болатын. Бірінші айналымда өтіп, екінші айналымда кішігірім жарақатқа байланысты жеңіліп қалған болатын. Бүгін тағы да осы өзін сынап көріп, бұйырса жарысты ұтып, келіп жатқан сол Қазақстан чемпионатында жүлдегер атануға арманым бар. Қатысушылардың кейбірі бұл сайысқа жылда дәстүрлі түрде қатысып келсе, енді бірі алғаш рет бағын сынап жатыр. Білім Әлібек самбо спортының шебері, қоян қолтық ұрыстан Ақмола облысының чемпионы, алайда ішкі істер саласының қызметкері биыл ұлттық спорт түріне жүлдегер болудан үмітті. Осы жарыста жеңіске жетем деп ойлаймын. Қатысушылар мықты, осал спортшы жоқ, мұнда бәрі дайындалған. Жарыс өте үлкен жоғары деңгейде өтіп жатыр. Негізі жауынгерлік самбодан жарыстарға шығып жүрдім. Жастар арасында жауынгерлік самбодан қола жүлдегерім Қазақстан Республикасының. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орын мен ашық біріншіліктің абсолютті чемпионы белбеуін облыстық полиция департаментінің қызметкері Серікбай Сапиев жеңіп алды. Ал командалық есепте үшінші орынды 55-10 әскери бөлімі, екінші орынды төтенше жағдайлар жөніндегі департамент, ал жүлделі бірінші орынды облыстық полиция департаментінің құрамасы иеленді. Анар Рахымжан, Дархан Мұжыбаев, Көкше, ақпарат.